жер жарылып көктейді, көктемнің айы өткенше, сәуірдің бұлты шөкпейді, күн ысып шілде түскенше ау. Жапырақ шығып піскенше, жердің де селі кеппейді, жал жайлаған шаруалар қонысынан жайлауға үдере көшіп беттейді. Алтай жаздай тебіндеп, арқаның жазық жонынан күз түсірмей кетпейді. Күн ара жиын күнде той, шалқыған көңіл шапты ғой, мұнанда қызық бітпейді. Қыркүйек айы туғанда, күзем алып қой қырқып, ықшамдап жүгін ши қоршап, ықтырмалап шектейді. Қараша қазан айында қыс нышаны басталып, ызғырық соғып өктейді. Қысты өткізіп қызылда 3 ай 90 өткенше, сейселе құрып кезекпен қыдырып күнде ет жейді. Ей, мал шайлаған шаруалар өзге бір кәсіп етпейді. Ей, берейін десе жігітке, талабын Құдай ептейді. Азамат ерден айрылма, басыңа қиын үстіссе, күдерін үзіп кетпейді. Арғымақ аттың баласы, мойыны жалсыз болса да, қараны көрсе өктейді. Үйірде құтпан жалдайғыр, ізіне ерген саяғын құлағын жымып теппейді. Үлгіре алмай жатса да, кейбір сараң байлардың ішіп жеп қайыр беруге еш нәрсе сау жетпейді. Сөйтіп жүріп сорлылар ағайын туған елінен шек көрініп шеттейді. Туысқа тентек, жұртқа шек оқшау қалар өзі тек, ол ізіне қара ертпейді. Сондайларды есітіп, көрген адам қалай шаулағын ет айтып сөкпейді. Ей, насихат сөзім тілдегі, көрінсе көпке ұнамды. Амалың болса жігіттер, аузыңа салма арамды. Ашуланып қорлама қатын менен балаңды, өкпелетіп сөз айтпа, көршіде қолаң жаранды. Бай екен деп дос тұтпа, қайыр жоқ халқына, дүние құмар сараңды. Мүсәпір мұқтаж көрсеңіз, қолыңнан келсе қайыр бер. Жарылқап ғарып адамды, шамаң келсе сыйлай бер. Атадан менен анаңды, атанаңды сыйлауың, қажыға барып қайтқандай зиярат етіп кәбәңді. Бұларды ырза қылмасаң, қиямет күні жаманды. Адал туған атадан ізгілік малаң мақшарда, бір жаның апанаңды ойлап тұрсаң бектерем. Мүсәніптер болжаған не болашақ заман дей. Заман бол.